Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтуша. Бүгін мен сіздерге 2011 жылы шыққан «Разделитель» фильмінің қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Сыртта құлаған ядерлік бомбаның салдарынан өз подвалына тығылуға мәжбүр болған 8 адам жайында. Олар ары қарай қалай өмір сүрмек, бірге білетін боламыз. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Фильмнің басында көп қабатты үйлердің біріндегі терезенің ар жағынан бір әйелдің жарылысты қарап тұрғанын көреміз. Бұнда ескерту алмаған адамдар жан жаққа жүгіре бастайды. Біреулер баспалдақ арқылы үйден шығуға асығып жатса, ал енді біреулері көп қабатты үйдің төменгі жағына қарай жүгіруде, подвалға тезірек жету үшін. Микки есімді жігіт алғашында оларды кіргізбегенімен кейінірек кіруілеріне рұқсат береді. Сөйтсе Микки өрт сөндіруші болып қызмет атқарады екен. Осы бункерді өзі дайындаған. Ол дере осы жерде кімнің бастығы екенін көрсетіп, әр адамға бөлме бөліп береді. Оларға өзінің жеке бөлмесіне кіруге тыйым салады. Микки жылы шырайлық танытатын адамдардың қатарынан емес. Бірақ олардың оған бағынудан басқа амалы жоқ, себебі бұл пана онікі. Микки Дельвинге рация береді. Ол тірі қалғандармен байланысқа шығуға тырысуда. Рация бойынша өздерінің мекенжайын айтып, мұнда бірнеше тірі қалған адамдар бар екенін хабарлайды. Микки шығуға радиация жойылып кетпейінше шығуға болмайтынын түсіндіріп көрді. Алайда өзіне көп алып қойған екі жігіт есікті ашып шықпақшы. Сөз түсінбейтіндерін түсінген Микки балтасын алып олардың жолына тұрып алады. Олар сыртқа шығатын болса не күтетіндерін түсіндіріп көреді. Оларға Нагасаки мен Чернобыльмен не болғанын айтып береді. Осылай олар алдарында не күтіп тұрғанын білмей өмірлерін жалғастыра береді. Кішкентай қыз үйге кеткім келді деп өтініп жатса, әлгі жігіттер тағамның дәмсіз екенін айтады. Сосын Миккидің өзін бастық секілді ұстағаны оларға ұнамай бастайды. Микки бұған «мен сендерге емес, сендер маған келдіңдер» деп түсіндіріп береді. Алайда олар сөз түсіне алар емес. Осылай бір-бірімен талқыласып жатқанда оларды есіктің сыртындағы шум назарын аударып жібереді. Құтқарушылар келді деп ойлайды. Сөйтіп ішке қолында қарулары мен үстерінде қорғаныш киімдері бар адамдар кіріп келеді. Кішкентай қызды алып кетіп бара жатыр. Бұлардың құтқарушылар емес екенін түсінген жігіттер қаша бастайды. Олардың біреуінің иығын жарақаттайды. Әскерлер ішке кіріп Эва есімді әйелді тауып алады. Оны Дельвин құтқарып қалады. Микки де шаңыраққа қара деп бір әскерді сұлатып түсіреді. Ол дереу әлгі әскердің қаруын алып қалғандарын құтқарып қалады. Енді оларда зақымданбаған бір қорғауыш киімі бар. Жон оны киіп алып Мерилинге «қызыңды алып келемін» деп уәде береді. Есікті ашқан кезде бункерге пластик туннельдің жалғанғанын көреді. Бірнеше метр алға жүргенде лабораторияға тап болады. Үстеріне қорғауыш киім киіп алған адамдар биологиялық материалдарды реттеуде. Үстелдің үстінде адамдардың шаштары тұр. Ал келесі бөлмеге барған кезде қозғалатын капсуланың ішінде көздері мен ауыздары жабыстырылған балаларға тап болады. Сондай бір капсулалардың ішінен Мерилиннің қызын танып қояды. Алайда Жошты басқа біреу байқап қойып төбелес басталады. Жош бункерге қайта қашып кетуге тырысуда. Екі әскери ғалымды атып түсіреді, бірақ қаруын түсіріп алады. Бункерге келіп қалғандарына не көргенін айтып, Мерилинге қызыңды құтқару мүмкін емес дейді. Сосын олардың есігін ар жақтағы адамдар ашылмастай жауып тастайды. Арада бірнеше уақыт өткесін әлгі әскерилердің денесі шірей бастайды. Мәйіттің сасық есі бүкіл бөлмені алып кетеді. Микки олардың денесін бөліп әжетханаға тастайық деген ұсыныс айтады. Бұл іспен айналысу құқығына Бобби ие болады. Қолына балта алып ол мәйіттерді кішкентай бөліктерге бөле бастайды. Тағы да бірнеше уақыт өткесін олар тамақты үнемдемегендіктен ол тез таусылып қалыпты. Олардың бойын қорқыныш билеп аштан өлетін болдық деп айғайлай бастайды. Барлығы Миккиді кінәлай бастайды, неге аз тамақ дайындайсың деп. Осы кезде Дельвин Миккиден басқасының барлығы азып кеткенін байқайды. Ол қолына қару алып Миккидің жеке бөлмесін ашуға мәжбүрлетеді. Ішіне кірген кезде үлкен азық түлік қорының бар екенін көреді. Ұсталғанын түсінген Микки оған шабуылдап байқаусызда өлтіріп алады. Қалғандары жүгіріп келеді. Микки болса өзінің бөлмесінің есігін жауып үлгереді. Сосын оларға «ол бірінші маған шабуылдады, ал бұл өз өзін қорғау» деп ақталады. Бірақ олар оған сенбейді. Оны креслоға байлап қойып қинай бастайды, есігінің құпия сөзін сұрап. Эва мен Жоштың жарақат алған ағасы «тоқтатыңдар» дейді, бірақ олар құлақ асар емес.
Осылай олар Меккенің қолын кесіп тастайды. Жошқа басқа адамдарды қинаған ұнайтын секілді. Амалы қалмаған Мекке құпия сөзді айтады. Осылай олар ішке кіріп, Жош пен оның досы Бобби тамақты көріп естерінен ауыса бастайды. Мерилинде оларға қосылады. Олар үнемдеудің орнына ішіп, шегіп Мерилинді пайдаланады. Барлығының шаштары түсіп, сәулелі аурудың белгілері пайда бола бастайды. Эва олардың ақмақтың жасап жатқанын түсініп, ұрсып беріп, бункердің есігіне барады. Оның қасына жігіті келіп, оны түсінетін айтып аймалай бастайды. Сөйтсе ол да әлгі жігіттер Мерилинді пайдаланғандай, Эванда пайдаланғысы келеді екен. Сосын Эва, Жош, Бобби мен Мерилиннің тіптен естері кеткенін, газ тұтқышты киіп алып айналысып жатқандарын көреді. Араларында Жоштың ағасы Адриан ғана есі дұрыстау екен, Эва тек сонымен ғана дұрыс әңгімелесе алады. Өзін бастық сезіне бастаған Жош Эваға, мен саған енді тамақ бермеймін, бірақ тамақты басқа жолмен төлеп ала аласың дейді. Жоштың ойын нені сілтеп тұрғанын түсініп те тұрған шығарсыз. Эва суын Меккемен бөлседі, сосын Эваға жабық бөлмесінде кофейни ванканың ішінде пистолеті бар екенін айтады. Эваның жігіті Жош пен Боббиге келіп, олар көңіл көтере бастайды. Әрекет немесе шындық ойын ойнап, олар Семді соңғы денені бөлуге мәжбүрлейді. Бірақ ол бата алмай тұр, олар Эван алып келіп, оның орнына сен істе деп бұйырады. Осылай екі псих шаштарын тақырлатып алып тастайды, ал Бобби тіпті есінен ауысып көйлек киіп алған. Мерилиннің жоқ екенін түсінген олар Эваға көзі түсе бастайды. Эва әрекет ететін кез келгенін түсінеді, өзінің жігітіне пистолетті ал деп Джоштың назарын аударуға кетеді. Ал ол ақыры батылдық жинап Боббиді ұрып жығып пистолетті алып алады, ал Жош Эваны күшпен алып жатқанда Эва суырылып шығады. Сем барлығына қару тақап қобалжи бастайды, қаруды бердеген дауыстардан қорқып шатасып кеткен ол кінәсіз Адрианға оқ атады. Сені жігітім деуге мен ұяламын деген Эва консервінің өткір жерімен Боббиді кесіп тастап жігітіне адам өлтірудің мастер классын көрсетеді. Сосын қаруды алып жүгіріп барып Меккиді босатып алады, босанған Мекки Жошқа оқ атады. Ал Жош өлер алдында өзін жағып жіберіп бөлмені өртке орайды, сен мен Мекки өртті сөндіріп жатқанда. Эва олардың әлгі психтерден айырмашылығы жоқ екенін түсіп, сейфі бар бөлмеге жүгіріп есікті жауып алады. Олардың аш деген сөзіне қарамай өзіне қорғауыш киімін киіп алды. Меккидің бункерден канализация арқылы шығуға болады деген сөзі есіне келіп, әжетхананың тесігін сындыра бастайды. Ал Мекки Семнің денесін ораушпен жауып, өзінің тағдырын толығымен қабылдайды. Соңғы рет өзінің отбасының суретіне қарап ажалын күтіп отыр. Сыртқа шыққан Эва қаланың толығымен жойылып кеткенін көреді, сосын өзінің де өлетінін түсініп жылайды. Егер сіз Меккидің орнында болсаңыз, қалғандарын кіргізер ме едіңіз? Өз ойларыңызды пікірге жазып кетіңіздер. Егер видео ұнаса, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз, қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.